президентті парламентті сайлап жатқан халық өз қаласында тұрып жатқан әкімді сайлауға әбден қауқары жетеді. Павлодарда Петропавлда соның атарына өзгесе, одан да күшті болшы. Бұл Тоқаевтың Назарбаевқа бір қыр көрсетуі емес. Тоқаевтың тарихта қалу мүмкіндігі бар. Осы дүниеде Назарбаев жүрген кезінде Назарбаев Нұрсұлтанның атын қала береді, аэропортына атарды қала береді және бірінші президент туралы заңда ол тұра береді. Бәріміз соған сенсек, демек солай болады. Сәлем достар, Азаттықта бастаңғы. Бүгін президент Тоқаев Қазақстан халқына жолдау жасап, қаңтар көтерілісінен кейін қайта-қайта уәде берген уақытын біресе күз деп, біресе наурыздың ортасы деп қайта-қайта шегерген саяси реформаларын жариялады. Енді біз сол саяси реформаларды талқылайық деп бүгінгі студияға белсенді Тоқжан Қожалиеваны, Хақ қозғалысының жетекшісі және сарапшы, саясаттанушы Арман Әмірді шақырдық. Сонымен сіздер қалай ойлайсыздар? Тоқаев айтқан саяси реформалар біз күткендей, халық күткендей болды ма? Бір тоқетер, халық енді күткені бар, күткені жоқ, бірақ көбісі мысалға осы бірінші күткен саяси реформалардың партиялар туралы айтты. Бірінші біздің күткеніміз бұл партиялардың регистрацияны оларды жеңілдету. Енді мысалға цифрлар қарасақ 20 мыңнан 5 мыңға түсті. Және ең бастысы регистрация тек қана сол адамдардың саны емес, сонымен бір қатар оны регистрацияға беру әдісі де қазір жеңілдетті. Мысалға бұрын егер инициативная группа жинал үшін ол 1000 адам болған. Қазір 700. Қазір 700. Енді ондай көп емес, бірақ ең басты шарт ол мысалға бүкіл елде филиалдарды ашу. Қазір оны қысқартты. Өткенде ең күрделісі осы негізі. Филиалдарды ашу. Енді қазір 14 қалада емес, 8-9 қалада болатын болды. Ол мысалға үлкен жеңілдік. Және мысалға ол партиялардың регистрацияға мерзімді ұзарды. Өткені бұрынғы заң бойынша, қазірден заң бойынша 4 ай болатын. 4 айдың ішінде бүкіл елде филиалдарды ашу өте қиын. Және мысалға сол 20 мың адамның қолдарын жинауды қиын. Қазір енді 5 мың қолды бірнеше 6 ай ма, 7 ай ма сол мерзімде болады енді. Сондықтан кішкене жеңілдетті. Бірақ ең бастысы айтқаны ол конституциялық сотты қайтару. Қайта қалпына келтіру. Қалпына келтіру. Өткені ол үлкен қадам. Өткені бұрын егер мысалға тек қана конституциялық кеңес болса, оған тек қана президент пен мәжіліс оған тек қана өзінің беретін сұрақ қоятын. Енді қазір әрбір Қазақстанның азаматы ол конституциялық сотына ол барылады. Бұрынғыдай ол негізі бұл заң 99 жылға өзгерген. Содан бері өзіміздің құқымыз ешқай жерде қорға алмай жүретінбіз. Өткені мәжіліске бара алмаймыз, біздің депутат емес. Конституциялық совет кеңеске бара алмаймыз, өткені тек қана оған мәжіліс пен президент болады. Енді қазір біз өзіміз конституциялық сотқа бара аламыз. Ол өте үлкен қадам. Арман, сен қалай ойлайсың? Мен мемлекеттік пропагандаға сәл алданып қалған едім жолдаудың алдында. Енді ол мен өз проблемам ғой. Өйткені билік айналасындағы біраз адамдар біз 30 жылда көрмеген реформа, естімеген реформа жайлы айтады деді. Шынымен үлкен бір өзгерістер болады деді. Мен сонда үлкен бір жолдаудан үлкен үмітім бар еді. Мен ойымша сәл ақталмаған сияқты болды мен өзім үшін. Бірақ жаңандай мен Тоқжан ханға қосылам. Партиялар бойынша, конституциялық сот бойынша өзгерістер өте оңды болды. Және бұл жерде енді 20 мың қолдан жинаудан 5 мыңға түсіргені, аймақтағы филиалдар, ояқтағы адам санының түсіргенін азайтқанын, жаңағыдай учредительдің жаңағыды сезді адамдардың саны азайтқаны. Бұл жерде енді адам санынан бұрын президенттің ниеті шынайы болса екен деген нәрсе ғой. Өйткені мәселе жаңағыдай 20 мың адамның қолын жинамау еді. Негізгі мәселе бәріңіз білеміз, ол жерде әділет министрлігі тіркей ма, тіркемейді ма? Президент әкімшілігі жаңа партияға тіркеуге жол береді ма, бермейді ма? Яғни биліктің жаңа партиялардың саяси аренаға шығуға немесе шықпауға ықтиярлығына ғана байланысты еді. Бұл орайда енді президенттің саяси плюрализмнің
орын алатынын айтқаны және де көп партиялыққа жол беретіндігі айтылуы жамағындай біраз үміт сыйлап отыр. Қазір жаңа партиялар шығады, шынмен саяси бәсекелестік ашық болған кезде мәжіліске енді қоғамның көңілінен, халықтың көңілінен шыққан саясаткерлер, саяси партиялар өткен кезде біз шынмен Қазақстанның тұрақтылығы және тұрақты дамуына үлкен үлес болады деп есептеймін. Сонымен қатар енді тағы бір үлкен акцент бұл қазақ тілінде ойлайтын ең бірінші кезекте топқа өте үлкен жаңағы де ұсынысы бұл Семей облысының, Ұлытау облысының, және де Алматы облысының екіге бөлініп Жетісу облысының пайда болатыны айтылуы бұл шынымен қазақтарға енді өте қатты жақты. Менің өзімнің солай қабылдадым. Популизм сияқты болып көрінеді. Кішкене, иә. Жоқ, енді ол 97 жылғы не әкімшілік администрация неге реформаларға келіп атыр ғой. Сондай-ақ жаңағыда Қапшағайға Қонаевтың атын беру деген енді шынмен өте үлкен не көңілден шықты. Өйткені бұл енді Астананы Нұрсұлтан деп ауыстыруға бір кішігірім не болды. Противовес дейміз ғой, былай теңдік кішкене соған берді. Астананың атын ауыстыра алмайды, сондықтан Қапшағайдың атын ауыстырды. Жоқ, Қапшағайдың емес, Қонаевтың атын берді соны. Енді бай, біздің Назарбаев енді қазір тірі болған кезде ондай енді қазір осы дүниеде жүргенде ондай қатты Назарбаевпен қатысты өзгерістер болады, мен оны үмітім болған жоқ. Қазірдің жолдауында мысалға, сіз Нұрсұлтан қаласының атын өзгерді деп күтпедіңіз? Күткен жоқпын. Өйткені мен ойлаймынша тек осы дүниеде Назарбаев жүрген кезінде Нұрсұлтанның атын қала береді, аэропортында аттарды қала береді, және мысалға сол бірінші президент туралы заңды ол тұра береді. Ал егер енді Құдай кешірсін, енді аттанса оны лезде ол бәрі өзгереді деп мен үміттенемін. Ал сіздер жалпы қандай өзгеріс болады деп күттіңіздер, сол болмай қалды? Мен айтайын, мысалға мен күдікпен күтіп отырдым, өйткені мүмкін егер Тоқаев парламентті тартамыз десе, онда да ойлар болды, осы жолдауда парламентті тартамыз деп деген сондай 99% деп маған біреу айтып жүрді. Сондықтан мен бұл жолдауға мен пессимизммен мен мысалға күтіп отырдым. Өйткені қазір таратса, онда жаңа партиялар барлығы тіркеуден үлгермейді. Қайтадан соң қайтадан бұрынғыдай бола береді. Ескі партиялар қайтадан жүре береді. Түк өзгермейтін болды ғой деп мен күтіп отырдым. Бірақ бүгінгі жолдау қарағанда сонда көп инсайттар көп жасады мысалға. Құнаев деген кез қазір арман айтып кетті. Назарбаевтың кезінде Құнаевтың атын атауға мүлдем неге тыйым салынған негізі. Мысалға мен өзім КБТУ-да жұмыс істедім. Кезінде КБТУ-да осы Құнаевтың кабинеті, осы музей мұражай қылайықшы дегенде бізге ректор болмайды, бұл саяси сұрақ. Оны істеуге даже сол мұражай істеуге болмайды деген бізге сондай тыйым салынған негізі. Ал енді қазір Алматының қасындағы қалаға, Қапшағайға осыны атын беру, бұл әрбір қазақтың жүрегіне тиген шығар. Мысалға, ал Назарбаевқа қалай дейді? Бұл Тоқаевтың Назарбаевқа бір қыр көрсетуі емес пе? Қыр көрсету, меніңше қыр көрсетуі. Және негізі Тоқаев дипломат қой, ол бір әрбір сөзі, әрбір сол қадамы оның асыртын іздеу керек, асыртын мағынасын іздеу керек. Сондықтан енді бұл үлкен сондай нағыз именно Назарбаевқа ол айтқан асыртын сөзі ма, белгісі ма. Және ең басты өзгеріс бұл президенттің өзі біз супер президенттік ел болмауымыз керек деп айтқаны. Ол өте үлкен қадам, өйткені бізді айтып жүрміз биліктің үш түрі де бірдей күшті болу керек. Бүгін осы сөздерін айтты. Президенттің полномочияларын бәрін парламентке тарату керек деп ол айтты. Барлығы емес, парламентке беру керек деді, айтты. Ең бастысы парламент бізде күшті болу керек деп айтты. Және парламент осы екі типті сайлауға сайлау арқылы пропорционал және мажоритар жағынан ертен сайлауға шықса, онда бұл да мысалға ертен 70% партиялар, 70% мажоритар болса, ол да үлкен, мысалға, үлкен пайыз.
енді бізге 10 емес процент, 20% емес, 30% деген өте үлкен процент қазірше. Сондықтан енді мен бұл жолдағы оптимизмге қарап тұрмын. Енді ең бастысы оны енді бүкіл айтқан сөздері жүзеге аса жақсы болады. Арман, сен ойыңша қандай? Жаңағы Тоғжан ханымға қосыла кететін нәрсем, Қонаевтың енді астыртын Назарбаевқа деген несі ғой, ол қыр көрсету. Мен келсем, өйткені көп адам менің елбасым Қонаев немесе мен елбасым Әлихан Бөкейханов деген ұрандар болды ғой. Бұл деген жасырын оппозиция. Яғни менің елбасым Назарбаев емес деген сөз. Біз солай қабылдауымыз керекпіз, иә. Ашық түрде біз әлі де бейсанат деңгейінде Назарбаевты жамандауға біраз адам қорқуы мүмкін. Сондықтан Назарбаев мен елбасым емес деп айтқаннан гөрі менің елбасым Қонаев немесе мен елбасым Бөкейханов деп айтады, иә, Әлихан Бөкейханов. Бұл осылай түсінуіміз керекпіз, иә. Бұл да астырын жаңағыдай қыр көрсету деп ойлаймын. Мен Тоқаев жаңағыдай қаңтар оқиғасынан кейін Алматы халқының, Алматы көпшіліктің белсенді тарабының сөзіне құлақ асып, бір 2025-2026 жылдары Алматы қаласының әкімін эксперимент түрде болса да сайлау өткіземіз деп айтатынын күткем. Ол болмады. Бірақ енді жанама түрде бір емес екі кандидат ұсынам деді ғой облыс немесе әкім, қала әкімдеріне. Енді оны үлкен бір реформа деп есептемеймін. Өйткені бір адамды ұсынды не, екі адамды ұсынды не, бұл күнге дейін мәслихат не, сенат депутаттары президент ұсынған кандидатураны қабылдамаған мысал жоқ. Яғни ақ кружканы ұсына ма, қызыл кружканы ұсына ма, ешқандай не жоқ. Да? Оны даже артынан мен сендерге ақ кружканы таңдауды дұрыс деп айтамын деген сияқты қыр көрсетсе, соны таңдай салады енді. Бұл үлкен бір реформа деп ойламаймын. Маған ұнағаны қалалық облыс мәслихаттары да аралас жүйемен сайланатындығы. Өйткені қалалық немесе облыстық мәслихаттардың күші бар. Енді әкім өз қызметін халқын көңілінен шығатындай орындамаса, оны орнынан алып тастайтындай күштер бар. Заң бойынша бірінші президентке ұсыныс жасайды, президент бірінші рет бас тартса, екінші рет ұсыныс жасағанда енді ауыстыруға тура келеді. Мысалға Бақытжан Сағынтаевты қаңтар оқиғасынан кейін петиция жарияланды, алматылықтардың біразы енді оның орнынан босатуын талап етті, және де ол талапты Тоқаевқа қойған еді. Негізі ең бірінші талапты депутаттарға қою керек еді, мәслихат депутаттарына, иә, өйткені ең жақын қарым қатынастағы халықпен жергілікті алматылықтармен бұл мәслихат депутаттары. Егер мәслихат депутаттары жаңдай пропорционалды түрде сайланды ғой бізде, иә, партияға дауыс берді, партиялар өз тізімінен адамдар таңдады. Бір қатар адам мысалға мәслихат депутатында өз ауданынан, өзінің шағын ауданынан кім түскенін, кім отырғанын білмеуі мүмкін. Ал енді аралас жүйе болған кезде енді жартысы пропорционал, бірнеше 30%. Иә, 30% енді мажоритарлы болған өзінде ең болмаса ішіндегі 4-5 адамның халық танитын болады. Және де сол кезде сол депутаттарға жаңа әлеуметтік желі болсын, немесе халықпен кездесу барысында айтуына болатын еді. Әкім біздің ауданға көңіл бөлмейді, неге сіз әкімге айтпайсыз, неге бұл тұрғыда шара қолданбайсыз деген нәрселерді айтуға болады. Бұл көңілден шықты. Мәжіліске де жаңа аралас жүйемен сайлауда енді қаншалықты ұтымды екенін білмеймін, бірақ маған ұнады, өйткені 30% дегенде енді Қазақстан бойынша кем дегенде бір 20-25 депутат сайланады, иә. Оның ішінде әрине билікшіл депутаттар да болады, әртүрлі болады, бірақ сол ең болмаса 25 депутаттың ішінде 7-8 депутат мына тәуелсіз дейміз ғой, иә, халықтың таза сайлауымен өткен депутаттар болса, олар қалған, мысалға қазір депутаттар саны азайды, иә, қалған депутаттарды қамшылайтын болады. Өйткені олар сол жерде сұрақ қояды, өйткені олар жаңа бір инициатива дейміз ғой, инициатива жасайды. Соның арқасында басқаларда енді қазір әлеуметтік желі заманы, бүкіл халық көретін кезде оларды үндемей қалмауға тырысады. Бұл енді кішігірім болса да оңды өзгеріс деп есептеймін. Сондай жаңағыдай Қазақстан халқы ассамблеясынан сайланатын 9 депутатты енді алып тастауы өте орынды деп ойлаймын. Ол бұрыннан бері сөйтіп айтылатын, өйткені біз бір халықпыз. Бұл жаңағыды позитивті дискриминация дейміз ба, қандай дейміз, бірақ бұл дұрыс емес еді. Өйткені мәжіліске сайланған халық ассамблеясының депутаты ол 2 мәрте дауыс беретін еді, һәм 2 мәрте сайлануға мүмкіндігі бар еді. Яғни біз былай болу керек еді. Егер біз
халық ассамблеясынан депутат сайлайтын болсақ, онда қалған депутаттардың барлығы қазақ болу керек еді. Бірақ бұл абсурд қой. Біз өз халқымыздың ішіндегі адамдарды конституциялық құқы бойынша алаламауымыз керек біз. Ал ол солай көрінді. Жаңа 9 адамды алып тастау дұрыс болды. Ұнамағаны сенатта жаңағыдай 5 адам енді АНК-дан болады, ол дұрыс. Бірақ президенттің 10 депутатты сайлауы, мен ойымша, бұл дұрыс емес. Президент бұл атқарушы билік өкілі, сенат депутаты бұл заң шығарушы билік өкілі. Яғни президенттің заң шығарушы депутатқа ешқандай ықпалы болмау керек. Тағайындаған 10 депутат, сенат депутаты кімге тәуелді болады? Олар Тоқаевқа тәуелді болады. Олар кімге риза болады? Олар Тоқаевқа риза болады. Өйткені бүгінгі кресласы, бүгінгі мандаты бір адамға ғана байланысты. Мысалы, сол жағы маған. Жоқ, ол 10 депутаты алыпсаған жоқ па? Алыпсап еді ғой. Жоқ, оның алдында олар 15 депутат. Қазір. Я қазір бұрын 15 депутат тағайындайтын. Қазір 10 депутатты Тоқаев тағайындайды, ал 5 депутат АНК-дан. Халық ассамблеясынан. Ассамблеясынан. Бұрындан негізі 10 депутат болып еді осы. Бұрын 15 депутат еді. Енді қысқартты ғой, енді баз... Соншалықты үйретті тастағаны, біз сондай сәл болса да жеңілдіктерге де қуанып қарайтын болдық қой. Соның өзі, уже ео дейміз, рахмет дейміз, кәдімгідей үлкен оны өзгеріс. Сол осы сәл болса да жеңілдіктер демекші, осы неге 70-30, неге 50-50 емес мысалы? Пропорционалды және мажоритарлы. Мен мысалға осы былтыр Киевке барғам. Слуга народа партиясына барғам. Олардың мысалға Украинадағы солармен фракцияның бас төрағасымен кездескем. Сонда мысалға оларда көбінесе партия не мажилиске сайлау заңы көбінесе олар мажоритарлық. Адна, және олардың бір мандатниктері. Бір мандатник. Yeah. Және бұған оларда қазір маған айтқаны үлкен күрделікке шалықтық. Өткені адам мандаттер біресе бір күні мына фракция құрады, мына фракция. Оларда бір мәжілісте 14 фракция бар. Сосын сондықтан олардың жұмыстары күрделі болып, оны бір заңды қабылдау үшін бірнеше ұзаққа уақыт керек болады оларға. Сондықтан олардың қайта Украинадағы олар кішкене мажоритарлық таза 100% мажоритарлық дұрыс емес деп соған сондай неге шешім келді. 50-50 болса ше егер? Бізге білесіз ба, сосын айтып қояйын неге 50-50. Мысалға олардың айтқаны бір ауданның депутаты мықты болса, сол депутат мысалға сол ауылдың адамдары бір 10 мың болса, сол депутаты бүкіл сол облысқа келетін бюджетті өзіне алады дейді. А мысалға егер бір ауданның депутаты мысалға миллион адам тұратын депутаты кішкене әлсіз болса, оған ішіне болмай қалады дейді. Сонда перебор болып отыр дейді бізде. А демек сіздің ойыңызша 30-да 70 сол бір сондай бір есептің нәтижесі ғой. Бізде қазір мысалға мен бірте өзгеруді мен де сондай қолдаймын, өйткені маған қазір дейін қазір біздің оппозиционерлер, мен де оппозициямын негізі, бірақ маған қазір сөздер тиетін шығар, бірақ менің ойымша біздің халқымыз әлі таза мажоритарлық немесе 50-50 неге ондайға дайын емес. Мысалға біз осы ауылдың әкімдерінің сайлауына қатысқанбыз. Сонда былай сұрап жүргенде, кім сайлайсың деді, анау біздің жігітіміз, анау біздің рудың жігіті ғой дейді. Немесе анау білеміз, оқымысты біздің ауылдың жігіті, бірақ ол не істеді, несі білімі қандай, қандай нәтижеге келді, оның бәрін сұрамайды, тек қана біздің жігіт қой дейді. Сондықтан біздің халқымыздың енді осы жыл бойынша сайлау мәдениеті жоқ болып кетті қазір. Тек қана сол свой не свой дегенге бөлінеді. Албай жұмыс атқарады ма, атқармайды ма, шынымен де соған лайықты ма, лайықты ма, оған кішкене біз осындай тәжірибеміз жоқ болып кетті қазір. Ол бір сайлаудан кейін ондай тәжірибе келеді ғой? Бірте-бірте келеміз. Сондықтан мысалға қазірше 30-да 70 қазір дұрыс. Бірте-бірте кейін мысалға 2-3 жылдан кейін, 4 жылдан кейін 50-50 боламыз. Мүмкін бір 10 жылдан кейін бүкіліміз однопалатный болып шығамыз, мандатник болып шығамыз. Да? Енді сәл-сәл сондай кішкене былай қозғалу керек. Өткені бізге өзімізге сайлауға үйрену керек. Өткені даже біз сол мектепте жүргенде, кішкентай шағын ауданда жүргенде біз сайлауға онша қатыспаймыз адамдарымыз. Біз 3 рет бақылаушы болдық қой, сонда көп болса халқымыз 28-35% шамасында сайлауға келеді.
Сондықтан ертең сол 30% адам өз жігітінді, өз біздің алдын жігіті деп сайласа, онда ол да дұрыс емес қой. Арман, сен қалай ойлайсың? Неге 70-30? 70-30 жаңағыдай сіздің ішінде біреу санаған шығар деген сияқты оптимистік көзқарасыңыздан бұрын, мен ойымша президент мықты парламент деп айтқанмен бірге қатар президент әкімшілігі парламенттегі өзінің несін ықпалын жоғалтып алғысы келмейді. 70% дегеніміз ол пропорционалды жүйе, партиялар сайланады. Мен ойымша президент аманат партиясының төрағасынан кеткенмен арқасын сол партияға сүйейді деп ойлаймын. Келесі парламенттік сайлауда мысалға, иә, сол кезде көпшілік сонда да аманаттың артында аманат алатын сияқты, және сол кезде жаңағыдай 70% парламентте ешбір қиындықсыз өз заңдарын өткізіп отыру үшін көпшілік жаңа билік партиясының қолында болу үшін деп ойлаймын. Енді жаңағыдай бізде сайлау мәдениеті жоқ дегенге ұзақ жылдар бойы авторитарлы режим кезінде енді халық максималды түрде сайлауға бейжай қарай бастады, өйткені мен даусым не шешеді деген мәселе болды ғой. Енді біздің жігіт жаңағыдай ауыл әкімі болсын, аудан әкімін сайлаймыз деп жатыр, сол кезде біздің жігіт емес деген нәрсе болатынына мен де келісемін, бірақ ол көш жүре келе түзеледі. Иә, мен де сондай. Осы жылы біздің жігіт тұтты, мақұл. Үш жылда біздің жігіт түк бітірмеді. Айтады, біздің жігіт түк бітірмеді ғой. Келесі сайлауда сон біреу айтады, жарайды, мына біздің жігіт түк бітірмеді, міне тағы біздің жігіт бар, бұл бітіреді дейді. Жарайды, екінші рет сайланады, ол да жігіт түк бітірмейді. Сон халық айтады, қойшы, қашан өз жігітіміз деп ойлай береміз, одан жағынан бөтен жігітті сайлайық, или бөтен ханды сайлайық, ол ертең көшті алып жүріп кете алатын шығар деген сияқты нәрсе. Ол енді көш жүре келе түзеледі, оған бір қатты қорқып қатты уайымдаудың қажеті жоқ. Осыған дейін де біраз жыл сүрініп келе жатырмыз ғой. Енді жаңағыдай біздің жігіттер сайланбайсын деп ақорда біраз нәрсе жасады ғой, сол кезде де сүрініп келе жатырмыз. Сондықтан одан қорықпау керек деп ойлаймын. Көш жүре келе түзеледі. Сондықтан сайлау, президенттің өзі де айтты ғой, біздің халық дайын деді. Жаңағы неге Алматы қаласынан немесе басқа бір республикалық маңызы бар, иә, жаңа шеткі аймақтардан қорқуы мүмкін, мен түсінемін оны, сепаратизм мәселесін айтуы мүмкін, бірақ мына Шымкент мысалға, қазіргі астанамыз, иә, сол қалалардың әкімдерін сайлауға да болатын еді. Өйткені президент айтты, ауыл әкімін сайлауға дайын, аудан әкімін сайлауға дайын деген нәрсе, демек қала әкімін сайлауға да дайын, өйткені халық парламентті сайлап жатыр ғой. Халық президентті сайлап жатыр. Егер халық енді мәдениеті төмен, саяси тұрғыдан саяз ойлайтын болса, онда ол президентті қалай сайлап жатыр? Онда біз мүмкін американдық жүйеге өтіріп, жаңағыдай выборщиктер жүйесіне өтуіміз керек шығар онда, иә, сол жағын ойластыру керек шығар. Бірақ егер президентті, парламентті сайлап жатқан халық өз қаласында тұрып жатқан әкімді сайлауға әбден қауқары жетеді, әбден мәдениеті де, білімі де, жігер де жетеді деп ойлаймын. Біз негізі, мен ойымша, біздің халық мына қазір отырған парламентті, мына қазір президентті ондай былай аса сайлаған жоқ. Өткенде мен үш рет бақылаушы болдым. Қалай сайланды онда олар? Енді сайлағанда легитимсіз болып тұр ғой онда. Соны айтам. Сіз қазіргі парламент пен президентті легитимсіз деп айтып отырсыз. Айтып отырмын, иә. Біз әр бақылаушы болғанбыз. Сонда сайлағанда, мысалы сайлағанда көп болса сол 28-30% шамасындағы адамдар сайлады. Yeah. Оның жартысы Нұртандыкі, екінші жартысы Абләзовтікі, үшінші жартысы ал оғамда дауыс бермеймін, маған дауыс бермеймін, ол, бірақ олар кішкентай азақ болды да, олар көп болса бір 700 000 арасында. Сонда 12 000 арасындағы сайлаушылардың тек қана сайлауға келгендері 4 000 шамасында адам. Оның 1.5 миллионы Нұртандыкі, 1 миллионы кімдікі Абләзовтікі. Сондықтан бүкіл осы парламентті президент сайлағандар тек қана 12 миллионнан тек қана 4 миллион сайлаған. Сондықтан қалған 8 миллион сайлаған жоқ қой. Өйткені олар жаңағыдай сайлауға сенбейді. Жаңа біз шешпейміз деген нәрсе. Ал егер олар ауыл әкімін сайлаған кезде, аудан әкімін сайладық деп, кәдімгідей аудан мәслихатының депутатын сайлап, ол адамдар жұмыс істеп жатқанын көргенде, ықпал жасай алатынын көрген кезде, әрине белсенділік артады. Мен сол сайлауға жүре жүре оңайды дегенде сенемін енді, бірақ мысалға мен осы ауылдар сайлауында болғанбыз. Ол жерде де көп болса, негізі 45-50% адам деген. Сонда олар неге сайлауға келгенде қарайды да цикке, неге комиссияға, ал кім сайлаймыз деп сұрасайды.
сонда біз олар бізге қарап қорқып, ой, өздері білесіңдер деп айтып отыр да олар мысалға. Сондықтан бізде әлі сайлау мәдениеті бізде, мысалға олар 5 кандидаттар болған, бірақ бәрі бір ана ешкім самой отыр, бірақ бәрі бір ана комиссияға қарап отыр, кім сайлаймыз деп отыр да олар бәрі бір. Сондықтан үйрету керек. Үйрету керек, сонда белсенділді... Ол үйрету тәжірибемен келмейді ма? Әлде бұлай ақпараттық үйрету? Жоқ, егер сіз, жәке сіз бұлай байқысаныз, мына сайлау кезінде болғанда, биліктен сайлауға келіндер деген не жоқ. Үгіт жоқ. Келмек көсе кендер. Жақ, сайлауға келіндер маңызды бұрын, білмес, енді мен совет дәуірін көрдім енді. Бірақ совет дәуірінде келіндер пирож кесін сатып, музыкасын қойып, сон атер кәдімгіде бір мереке қылған. Қазір енді, қазір оны сайлауға қайта келмендер деп үйретіп тастағанда осы қаншама жылдар бойы. Сондықтан бірте-бірте қазір осы сікке сайлауға үгіттеу келіңіздер деп үгіттеу кәдімгіде оларға не қою керек? Парыз қою керек. Явка деген осындай болу керек, бүкіл жерде агитация болу керек келіндер деп. Сол кезде болса, сонда адамдарымыз сайлауға келеді. Және мысалы Италияда сияқты, егер келмесе оған штраф болады негізі. Сол бізде мүмкін, бізде де солай істей керек шығар. 1000 теңге болса да штраф істей керек. Өйткені сайлау жүйесі бұл ертең елдің болашағы, сосын тек қана елдің болашағы емес, сонымен бюджет барлығы бар. Сондықтан азаматымызды оған сайлаудың борышын парыз болып істеу керек негізі. Сондықтан енді халқымыз сол енді егер кішкене итермелемесе тұра береді да кейбір кезде. Менің ойымша ол жерде сайлаушылардың сайлау әділ өтетініне деген сенімі болса, сосын менің кандидатым шынымен жеңеді деген сенімі болса, олар ешқандай үгіттеусіз-ақ сайлауға келетін сияқты. Менің даусым ұрланбайды. Иә, менің даусым ұрланбайды деген бұл жерде енді билік сайлаудың енді басқа партиялардың қатысып немесе басқа адамдардың жеңіп кетуіне мүдделі емес қой. Әрбір билік, әрбір партия жаңа билікке келуі, бірінші партияның ең бірінші мақсаты билікке келу, билікке келгеннен кейін барынша ұзақ билікте ұсталып қалу. Иә, конституция сізге мүмкіндік бергенше, заң мүмкіндік бергенше, соны айтып кетейік. Сол кезде әрине олар қалып қалуға мүдделі. Ал енді жаңағыдай саяси алаңды жеңілдеткен кезде, я қудаламаған кезде саяси жаңа оппозиционер болсын, активист болсын, оған бір жау ретінде қарамай, я ол кәдімгі бәсекелес, таза ашық бәсекелес, сен бәсекелесін ретінде қарап, заң бәріне ортақ ретінде жұмыс істеген кезде оппозицияның өзі өгіттейтін еді халықты. Қарандар, сендердің жағдайларың мынандай, жалақыларың мынандай, биыл инфляция мынандай болды, нанның бағасы 5 жылда мынаншаға өсіп кетті. Біз билікке келсек, біз мынаны реттейміз, жасаймыз деп өздері өгіттейтін еді. Және оны естіген халық өзде мүдделі болатын еді қатысуға. Жаңағыдай билік былай келіндер, сендер былай дауыс беріндер деуге әрине мүдделі емес. Меніңше мүдделі, өткені бұған мемлекеттік бюджет бөлінеді. Бізде бюджеттің ақшасы қалай жұмсаласын бәріміз білеміз. Мысалға, егер сайлау өткізсе, сосын көп деген ақша бөлінсе, ол аз ақша емес қой. Ол 8-9 миллиардтың ақша шамасында, ол өте үлкен ақша. Сондықтан келіндер деп үгітеу, ол да мүдделі мемлекетіміз. Мүдделі болу керек. Өйткені ол енді 5 тен емес қой, шын айтайын. 5 тен болса да бәрібір мүдделі мемлекеттік, біздің салығымыз ол барлығы. Сондықтан сол цикке осындай KPI қою керек. Бірақ сосын мысалға сайлау таза емес ұрланды деп, егер мысалға ол сол осындай ойлары бар адам, азамат өзі бақылаушы болса, бізде бақылаушы институтында да онша немқұрайлы қарайды біз халқымыз. Біз үш рет бақылаушы болдық. Сонда келіндер бақылаушы болыңдар деп кейбір адам таба алмай қаламыз. Өткені сіз, егер бақылаушы көп болса, 10 мың учаскеге бізге кемінде 2 адамды қойымыз керек, 20 мың бақылаушы болу керек мысалы. Қазір өсіп атыр, мүмкін 25 мың бақылаушы керек. Оны кейбір таба алмай қаламыз. Көп болса, Қазақстан бойынша тек қана 2 мың бақылаушы. Бүкіл Қазақстан бойынша, иә? Тәуелсіз бақылаушы. Ал Нұр Отан болса, әрбір учаскеге өз бақылаушысын қойып қояды. Ана альянс гражданский силы бір кім салып ион бір бақылаушылар болған былтыр. Олар тура сағат 10-да тұрып кетіп қалды. Әй, сендер қайда кетіп барасыңдар десек, қазір санаймыз, қазір ең бастысы жұмыс осыда десек, бір КНБ-ын жұмыс келіп, наблюдатели бақылаушылар бәрі свободны деп айтты, олар бәрі тұрып кетіп қалды. Бүкіл барлығы, Нұр Отанның независимый альянс, наблюдатель деген бәрі тұрып кетіп қалды. Сонда мен жалғыз өзім, бір өзім қатай сол жерде тұрдым енді.
Сол егер бақылаушымыз бәрі, егер менің дауысым ұрланды деген адамдар сол бақылаушы болып келсе, онда біздің дауысымыз ұрланбайды. Мен оған әбден сенемін. Оған бүкіл саяси инструменттер бар дейсіз ғой, бәрін бақылауға, қадағалауға. Оған бүкіл инструменттері бар. Бірақ енді биліктің де инструменттері бар. Біз қызық нәрсе, біз сағат 7-ге келсек, бақылауға, олар сағат 6:30 келіп қалады, сол орындықтар отырып алады, бізге орын бермейді. Сондай да инструменттер бар енді. Технологиялығы барлығы. Сондықтан енді бәріміз өзімізге байланысты. Осы Тоқаев мырзаның жолдауындағы басты айтылған ой ол біз супер президенттік елден парламенті күшті елге айналамыз деп айтты да. Тоқаевтың жаңағыдай мықты парламент, есеп беретін үкімет деген ол осыған дейін айтқан, иә. Біз бірақ енді супер президенттік жүйеден өту үшін іс жүзінде, сөз жүзінде емес, іс жүзінде не істелінді? Да? Е, мен осыны сұрағым келіп отыр. Президент супер президент қандай өкілетін өзі бөлісті? Басқа биліктің тармақтарымен қайсымен бөлісті? Қандай өкілдімен бөлісті осы бүгінгі жолдауында? Осы жолда енді ауыл мен аудан әкімдерін орнына алып тастау құқығынан бас тартты. Енді алып тастамаймын деді. Енді ол енді өте үлкен реформа шығар. Сондай әкімдердің актілерін жою күшінен бас тартты. Аманат партиясынан енді шықты. Төрағасы болмайын деді. Әкімдерде шықты. Келесі съезде Аманат партиясының төрағасынан бас тартады. Жаңа әкімдер де съезде бас тартатын болады. Енді супер президенттіктен президенттікке өттік деген осы болса. Жоқ, мен айтайын, ол ең басы супер президент елден кеткенде ол конституциялық сот. Иә. Ол соның қайтан пайда болу, ол шынымен де президенттік супер неден жүйесінен шығу. Өткені енді мен, егер мен құқым тататаса, ол мен конституциялық сотқа барам, президентке емес. Әбір бізде президент мырза шешініші деп жетін біз. Енді қазір конституциялық сот шешініші деп жазамыз енді. Біз енді бірақ конституциялық соттың төрағасын қалай тағайындалады, сол механизмі қызық. Мысалыға, өткені біз жаңа орталық сайлау комиссиясының төрағасы, кеше Нұр Отан мүшесі болған, ұзақ жылдар бойы партияда биліктегі адамдармен үзеңгілес болған депутаттың келгенін көрдік. Яғни оны бір реформа ретінде айтуға болмайды ғой. Бірақ мен естіп қалғаным, сол конституциялық соттың төрағасын мәжіліс тағайындайды. Иә, вот. Ондайды президент айтқан жоқ. Ондайды айтылған жоқ. Ол айтылған жоқ. Және құру туралы айтылды, қайтадан қалпына келтіруді. Бірақ жаңағыдай қалай, механизмі қандай болатыны туралы әлі айтылған жоқ. Сондықтан ол жайында әлі мен... Сосын тағы да ең сондай бас, оғанда аз назар аударды. Бұл... Өзін-өзін басқару туралы көп айтты Тоқаев. Өзін-өзін басқару жүйесі туралы. Мен біздің ойымша, халықтың ойымша, конституциядан кейін ең бастысы зат ол өзін-өзін басқару туралы заң негізі. Бұл қоғамымыздың кішкентай ауданнан үлкен елді қалай басқару, сосын қоғамымызды елді басқаруға тарту. Сондықтан бұған назар аударған өте шүкір. Шүкір дейміз, өткені және сосын екінші қадамы, ең басты шешімі ол еліміз европалық өзін-өзі басқару хартиясына қосылу керек дегені. Иә, ратификациялау керек. Ол егер қосылсақ, онда егер оған мәжбүр боламыз, оған міндетті боламыз, оған бүкіл саясатының жүйелеріне, тәртіптеріне бәріміз мәжбүр боламыз оған қосылуға. Біз ол хартияны жақсы білеміз. Біз осы жақын былтыр сондай қарар қабылдағанбыз негізі бір конференцияда. Қазақстан осы хартияға қосылу керек деген сол қарар шығарғанбыз. Бұл хартияға бүкіл Европаның елдері қосылған, Түркия қосылған. А біз 30 жылдың ішінде қарастырмады да қосылған жоқпыз да. Айтпақшы, тағы бір Тоқаев мырзаның осы жолдауында айтқан тағы бір қызық сөзі. Ол енді бейбіт митинг туралы заңды бұдан ары қарай жеңілдетпейміз деп айтты. Бұл нені білдіреді? Енді көріп жүрміз, қазір Жанболатын отырғызған 15, сосын қазір кімге Абиловке де сондай Айгерімге айыпталғанына. Енді қазір егер заң бұзса, онда кішкене күрделірек болады дегендей айтқаны. Отырғызамыз,
шешім қабылданады. Демек, қаңтар көтерілісінің әсерінен туындаған шешім бе? Қорқып қалғаны ғой енді. Жалғы митинг туралы зан, байқасаңыз Тоқаев, Тоқаев және Тоқаевтың айналасында идеологтар ең жиі айтатын зан. Біз демократиялық өзгерістер деген кезде ең бірінші митинг туралы занды айтамыз. Яғни енді біз андай рұқсат беруден бұрын жай ғана ескерту несіне өттік. Жүйесіне өттік деп жиі айтады ғой. Сіз ескертуіңіз керек, сізде шыға беруіңізге болады деген нәрсе. Бірақ енді сізде жасап жүрсіз ғой митингтер. Ол ескертуден бұрын рұқсат беруге әлі де жақын сияқты ғой. Өйткені сіз Шоқан Уәлихановтың алдында митинг өткіземін десеңіз, ол жерде аяғасынан жөндеу жұмыстары болып қалуы мүмкін, аяғасынан концерт болуы мүмкін. Және сол кезде сізге альтернатива ретінде басқа орынды міндетті түрде беру керек қой. Ол да берілмеуі мүмкін. Солай емес па? Митинг түгіл, мысалға мен былай петиция бір плакатпен шығуымда оған құқым жоқ. Оған да сондай уведомление беруім керек. Сонда бір айтып тұрып, жай кәдімгі егер бос қағазбен де тұруға да қазір бізде рұқсат жоқ. Егер біз осының өзі осы деңгейде демократиялық өзгеріс деп айтып жатып, және де бұдан ары бармаймыз десе, мен бұл митинг туралы заңның енді шынымен айтқанда халықтың да көңілі толуы екі талай деп ойлаймын. Өйткені жаңағы уведомительный деген, сіз айтасыз, мен бір сүгіні митингке шығамын, мына жақта 100 адам болады, біз 2 сағат сөйлейміз, мен жауапты адаммын. Осы ғана полиция жаңағы митингке қатысушыларды провокация жасамау үшін, оларға тиіспеу үшін жаңағыдай тек қана жағдайын жасап беру керек болады. Ал бізде енді митинг десе, жаңағыдай полициясы да дайын тұрады, арнайы қызмет өкілдері де арнайы тұрады. Енді бұлар қорғаудан бұрын керісінше сол адамдарды енді тезірек таратып, немесе енді күшпен таратуға тырысады. Негізі бұл заң демократиялық заң деп айтуға мен кішкене соны айта алмаймын. Ол заңды одан ары қарай жақсартпаймыз деп айтты Тоқаев. Демек бізде демократиялық өзгерістер деген негізі митинг өткізуге болады, бірақ өте қиын. Егер мысалға өзінің саяси сондай несі волясы болмаса, егер бірдеме шатақ болса, мысалы, или басқа бір ұнамайтын сөздер шықса, тақырыбы ұнамай қалса, немесе өткізіп келе жатқан кезде біреу бірдеме айтса, мысалы, тақырыбы ұнамай болмаса, соған штраф, сосын айыппұл саған салынады. Сондықтан митингті өткізу өте бізде күрделі. Сосын митинг өткізгенде де, соның бәрі бір ертең саған штраф келмейді деп, оған сенім болмайды да сенде. Жанболат Мамайдың мысалы. Иә, Болат Әбіловтің мысалы. Болат Әбіловтің мысалы, иә. Ал популизм мәселесіне оралайық жаңағы. Бұл облыстарды қайтадан өзгертуі, Алматының айналасындағы өңірлерді бөлек облысқа шығарып тастауы, бұл нені білдіреді? Бұл қадамдармен қазіргі билік не істегісі келіп отыр, қандай мақсатты көздеп отыр? Шынымен айтайын, бұл популизм несі дұрыс популизм деймін. Өткені шынымен де, мысалға мен өзім мысалға бақылаушы кезінде Қапшағайдан ол жерде Талдықорғанға барып бақылауға, да? Немесе әкімшілік ретінде әкімшілік жиналыстары бар өте қиын нәрсе шынымен де. Алматы облысы өте үлкен, оны шынымен де екіге бөлу керек еді. Бір жақтан Алматы облысының бір жағынан екінші жағынан өту үшін 1-4 сағаттай. Одан көп. Сондықтан мысалға мен қаншама аудандарда сөйлеп жүрмін, Жезқазғанында, Семейінде арманы сол еді, біз осы қайттан облыстың орталығы болайық па деп. Өйткені шынымен де қазір Семейінде жағдайы, Жезқазғанда жағдайы кішкене оған экономикалық жағынан да олар кішкене төмендеп кетті шамасы. Сондықтан меніңше бұл популистік не емес, популистік шешім емес, ол керек шешім. Өткені оны басқаруда қиын, сосын экономикалық жағдайда оны енді орталықтар бәрі даму керек. Мен бұл популизм деп айтып отырған себебім, қазір Тоқаев мырза айтқан бүкіл реформа деп аталған нәрселердің барлығы шет сырылып қалды да, қазір қоғамның барлығы тек қана осы облыс, жаңа облыстардың пайда болған талқыға. Бірақ егер Павлодарда, Петропавлда сосын аттарына өзгерсе, одан да күшті болушы еді да, бірақ өзгерпеді ғой. Егер Павлодар мен Петропавл, Астананың атын қайтадан қалпына келсе, Тоқаев ертесіне президенттік сайлауды жариялап жіберсе болатын еді, жеңіп кететін еді. Мүмкін сондайға сақтап отырған шығар. Мүмкін енді. Бірақ мен ойымша жаңағыдай Тоқаев Астананың атын Тоқаев алып
қайтадан өзгертпейді деп ойлаймын, өйткені соның ұсынысымен өзгерген қала ғой, оны түсіндіру керек болады. Жалпы мен Тоқаевтан өте өзде айтты ғой, мен халқымнан ештеңке жасырмаймын, халқымнан сөйлесіп тұрам деп айтты ғой, үндеу жасап тұрам деді. Сонда халқымен сөйлескені бұл Хабар мен Қазақстан агенттіктерін журналистеріне берген сұхбаттарына меңзеген шығар Тоқаев. Сосын твиттерін айтқан болу. Твиттерін айтуы мүмкін, иә, жаңағы үндеуін айтуы мүмкін, қаңтар кезінде үндеулерін айтуы мүмкін. Бірақ мен Тоқаев халқыммен сөйлесем деген кезде мен үлкен ашық жаңағыдай пресс-конференция дейміз ғой, бүкіл алаламай жаңағыдай оппозициялық көзқарастағы ма, мемлекеттік па, барлық журналистер шақырып, білмеймін, 1 миллионнан артық подписчигі бар мүмкін беделді блогерлерді шақырып, иә, аудиторияның ауқымды болуы үшін соларға сұхбат беруін қалайтын едім. Тоқаев билікке кеше келмеген адам. Ол өзі де айтады, мен көшеден келген адам емеспін дейді. Тоқаев 91 жылы жаңа президент Назарбаевтың өзі де 19 жылы президент болған кезде айтты ғой, бери шинель, идем домой деп Назарбаев алып келген. Жалпы бұл да қызық нәрсе, Назарбаевтың психологиясын, жаңағы несін, тұлғасын зерттейтін адамдарға, өйткені жиі айтады ол, Қажыгелдин де туралы айтқан, мен оны Семейде жыртық фуфайкамен тауып алған деген сияқты сарындағы әңгімелерді айтқан. Ол қызық нәрсе, мен сені адам қылдым деген ғой. Иә, сондай нәрсе де, барлығын адам қылды, өз баласы сияқты, сондықтан бәрін өте жақын қабылдайды, сатқындық ретінде қабылдауы мысалы содан келеді. Енді мен айтпағаным, Тоқаев 91 жылдан бастап мемлекеттік саяси қызметте, 94 жылдан бастап президент Назарбаевтан басқа менде ешкімге бағынбаған адам. Ұзақ жылдар бойы Қазақстанда де-юре заң тұрғысында номер екінші адам болған. Я сенатты өте ұзақ уақыт басқарып отырды. Премьер-министр де болды. Я премьер-министр болды. Яғни елдегі проблеманы Тоқаевтан артық білетін адам жоқ. Бұл күні, иә, бір адамдай білетін біреу болса, ол Тоқаев. Жаңағыдай 162 адам бүкіл қазақтың байлығын қолында ұстап отыр деген нәрселер айтылды ғой. Оны Тоқаев премьер-министр болған кезде, немесе сенат төрағасы болған, спикер болған кезде білмеді ма? Білді. Сол кезде Тоқаев көзін жұмып отырды ғой. Неге көзін жұмып отырды? Назарбаевтан қорықты ма? Жоқ, әлде Назарбаевтың мүддесі сондай болды ма? Я сондай нәрселерге жауап қалап отырмыз біз, я халқы ретінде құқымыз бар шығар ондай сұрақ қоюға. Я сол кезде өткен Тоқаев айтады, Платон не друг, но истина дороже деп айтады ғой. Сол кезде Платон қайда болды, истина қайда болды? Бұл қойылу керек сұрақтар. Мысалы, халқыммен ашық сөйлесем десе, осындай сұрақтарға Тоқаев міндетті түрде жауап беру керек болды. Жоқ, әлде ол барлығын біліп отырып, бірақ үндемей отырды ма? Онда ол сын ғой. Я екінші мәселе, жаңа қаңтар оқиғасынан кейінгі халықпен ашық сөйлесуі керек еді. Қанша адам қаза болды, аты жөн жарияланып, қалай қаза болды, қай жерде қаза болды, сол айтылама деп ойлағам негізі мен бүгін. Өйткені бізге қаңтар оқиғасынан маңыздырақ, қазір ең маңызды оқиға сол болып тұр. Өйткені біз келесі ондаған жыл бойы саяси өзгерістер, Қазақстанның дамуы осы қаңтар оқиғасының призмасы арқылы қарайтын болаймыз. Жаңа біз сол призма арқылы президенттің легитимділігіне қарайтын боламыз. Бұл жалпы өте маңызды нәрсе. Және де содан кейін Ресейге қарыздар болдық па, ОДКБ-ның әскерін не үшін кіргіздік деген сұрақтар да бар халықта. Тоқаев әрине жауап беріп жатыр оған, бірақ бұл оған ұнамайтынын көріп тұрмыз. Иә, бірнеше интервьюында да айтты, біз Путинге қарыз емеспіз, қарыз емеспіз деді. ОДКБ біз мүшеміз, сондықтан біздің құқығымыз бар еді оны шақыруға. Бұл ұнамайтын нәрселер екенін көріп тұрмыз. Және де бұл жайттың артында, астарында шынымен психологиялық деңгейде мүмкін қарыздар деген нәрсе бар шығар. Сонымен қатар біз Ресейдегі спикерлердің және де қарапайым емес думадағы фракциялардың басшылары, иә, жаңа Зюгановтардың немесе пропагандистердің осы мәселелер бойынша бізге қарыздар деп әңгіме айтулары, иә, осы барлығы енді халықтың ішінде күдікті де біраз андай нервозность дейді ғой, сондай нәрселерді туғызады. Тоқаевқа деген сенімділікті азайтатын нәрселер ғой. Сондықтан мен бұл жолдауда ашық қаңтар оқиғасы жайлы күттім. Жаңағыдай сұраққа қайтып келетін болсақ, және де Тоқаевтың жаңа мен ашық сөйлесем деген кезінде Хабар және Қазақстан журналистерін емес, Қазақстандағы барлық журналистермен, саяси күштермен, мысалы Хақ төрағасы, иә, Тоғжан ханым барып ашық сұрақтарын қойып солай сөйлесу керек еді деп ойлаймын. Сізге, Жәке, сұрақ. Бүгін СМИ ақпарат туралы, заң туралы айтты. Сіз не өзіңіз ойлайсыз сол туралы?
менің ойымша бұқаралық ақпарат туралы заңға қатысты айтқан уақытта Тоқаев мырзаның журналистің қалай жұмыс істеу керектігін көрсетуге әрекеттенген сияқты болып көрінді. Ол кісі журналистер өз елін сүю керек деп айтты. Журналистер мынандай нәрсені істеу керек деп айтты. Болмаса журналистердің қайдан қаржы алатынын қарауымыз керек деп айтты. Бұл тұрғыдан заңды қалай өзгертуге болады онда? Ол жағын білмеймін, бірақ мен түсінгенімше Тоқаев мырза бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңды қайтадан жазғысы келетін сияқты. Осы ғана түсінікті болды. Иә, заң болады, жаңа заң болады деп ойлаймын. Және де шынымен сіздің жаңағыдай журналистер мемлекетшіл қазір не ғой, сәніге айналды ғой. Иә, мемлекетшіл болу керек дегенге саятын сияқты. Енді бұл орайда бұқаралық ақпарат құралдары Қазақстанның мысалы ұлтаралық араздық тудыратын болса, сепаратизмге шақыратын болса, оған арнайы қызметтер бар. Ол заң бойынша қудаланып шектелінетін нәрсе. Бірақ біздің журналистердің басты мақсаты бұл шынайы ақпарат тарату болады. Журналистиканың соң бейтарап шынайы ақпарат тарату. Жаңа айтты ғой, журналистер елдің ішінде, аймақта немесе әлемдегі оқиғаларға Қазақстанның мүддесінің көзқарасымен қарау керек. Қазір Украинада соғыс жүріп жатыр. Біз Украинадағы соғысты қайдан біліп жатырмыз? Біреулер Телеграм қарайды, Ютуб қарайды, және әлеуметтік желі қарайды, бірақ көп қазақ телеарна қарайды. Және қандай телеарна қарайды? Ресей телеарнасын қарайды. Жарайды, біз Ресей телеарнасын қарамайды, өзіміздің мемлекеттік телеарналарды қарайды деп айтайық. Бірақ біздің мемлекеттік телеарналардың журналистері қазір Мариупольда бар ма? Харьковта бар ма? Украинада бар ма жалпы? Я сол жердің ақпаратын беріп жатыр ма? Жоқ, олар да Телеграмның ақпаратын беріп жатыр ма? Менің білуімше Телеграмның ақпаратын беріп жатыр. Яғни ол Телеграм пропаганда болу мүмкін. Я біз Телеграмдағы барлық шынайы ақиқат нәрсе деп айтпаймыз ғой. Сонда пропагандаға ілініп қалып, қазаққа пропагандалық көзқарас айтылуы мүмкін. Я жөнде соғыс бойынша біз Ресейдің көзімен қарап кетуіміз де әбден мүмкін. Мысалы, сондай нәрселерге айтқан кезде қазірдің өзінде мемлекеттік саясат бақ бойынша ақпараттық саясат қалай жүріп жатқанын қазірден бастап соған назар аудару керек. Шынайы ақпарат болу керек деп ойлаймын да. Біздің ақпаратымыз, мысалға Украина жайлы, біз ел болашағы біздің азаматтық бастамамыз осы 2,5 апта ішінде 169 миллион теңге жинадық. Украинаға көмек. 100 тоннадай оған не жібердік. Гуманитарлық груз жібердік біз. Бірақ біздің негізгі күшіміз осы жобаны бастағанда біз кішкене бай үкіметімізді қараттық құжыраққа. Олар да қазір 2,5 миллионға не жіберді, долларға гуманитарлық дәрі-дәрмек жіберді. Соған біз жеңісіміз дейміз, өткені біз бай, өзіміз тарапынан елімізді, үкіметімізді соған қараттық біз. Енді жаңа бұл қарапайым мысал болды. Өйткені сіз ақпаратты тартқан кезде жеке өзіңіздің журналисті барып, өз көзімен көріп, сол ақпаратты беру керек. Басқа бір ретрансляция жасаған кезде әрине ол ақпарат енді бұрмалануы мүмкін. Сол ғана. То есть президенттің бұл жердегі жақсы көру деген белгілі бір көзқараста ақпаратты беру деп айтуы ертен министрдің немесе комитет төрағасынан жанда заң қабылдайтын біраз адамдар оны басқаша түсініп қалуы мүмкін. Жаңа ләппай тақсыр деп, бұлай ақпараттық саясат осындай болу екен, президентке осы ұнайтын шығар деп, сол бағытта жүріп кетуі мүмкін. Осы қауіп бар деп ойлаймын осы тұрғыда, сондықтан бұны әлі де түсіндіру керек. Мүмкін ақпарат және қоғамдық даму министрі әлі де айта жатар бұл жайында, бірақ біз бұл күні жаңа Украина мысалындағы басты нәрсені біз Ресейдің көзқарасымен қарағанымыз соншалық, біз Ресейдің әскері өте мықты деп ойладық, және Ресейдің пропагандасы өте мықты деп ойладық қой. Ресейдің пропагандасы өз елінде әлі өтіп жатыр, оған сөз жоқ, бірақ Украинаның пропагандасы жеңіп жатыр бүгін. Бұл деген не? Бұл әлем бойынша жеңіп жатыр. Әлем бойынша жеңіп жатыр енді. Біз енді олар өз елінің жерін қорғап жатыр дегеннен бөлек шықсақ, бұл ашық әділ сайлау болды. Зеленский әділ сайлауға келгенде ешкім күмәні жоқ деп ойлаймын. Радасына,
жаңағы парламенттеріне сайлауда ашық болды. Бұл ашық дегенде бұл бәсекелестік, бұл түрлі ақпарат құралдары болады, түрлі саяси ойыншылардың ақпарат құралдары болуы мүмкін, сөз бостандығы, тәуелсіз журналистер болуы мүмкін, тәуелсіз медиа болуы мүмкін. Сондықтан оларда бүгін ақпараттық соғыста жеңуінің бірден бір себебі бұл өздерінің жаңағы шымырлығы. Жинап алды ғой өздерін, да, бұл сіз ештеңкеден қорықпай цензурасыз жұмыс істеген кезде сіз көп нәрсені үйренесіз. Біз жаңа ақпараттық қауіпсіздігімізді сақтаймыз десек, Қазақстанның мүддесі тұрғысынан айтатын болатын болсақ, онда бізге цензурадан бас тартып, мүмкіндік беріп, мына ақпарат енді мына ақпарат агенттігі мысалы шетелден қаржыландырады екен, сондықтан олар жау екен деген сияқты көзқарастан кетуіміз керекпіз. Заң тұрғысында заң мүмкіндік беріп жатыр ма шетелден қаржы? Демек, олар хақылы. Заң тұрғысынан ештеңкені бұзып жатқан жоқ па? Демек, олар сол сарында жұмыс істей беруге құқылы деген нәрсемен ғана қарауымыз керек біз. Жаңағыдай, өзіміздікі, міне, хабар бұл біздікі, жанымызға жақын, мыналар жаулардікі деп сен бөлмеу керек. Біз жаңағыдай мүмкіндік беруіміз керек біз. Сенің, BBC-дің жартылай акционерлері көбінесе шетелде ғой. Сол сияқты. Менің Тоқаев мырза осы жолдауында өзін нық ұстады, сенімді болды. Тіпті бұрынғы жолдауларына қарағанда соңғы 2021 жылғы 42-тегі жолдауына қарағанда әлдеқайда сенімді ұстады өзін. Тіпті бір шешімтал нәрселер айтқан сияқты болды. Енді осы соңғы жолдаудан кейін Назарбаев дәуірі аяқталды ма деген сұрақ туындайды. Мен кеше ойлап отырдым, өзі кеуіміз отырып, негізі біз осындай сұмдыққа қалай жеттік деп отырдық. Осындай не білімі жоқ адамдар, не сауаты жоқ адамдар, бір кішкене отбасы осындай елді неге биледі, осы біз халық, осыған қалай біз жеткіздік деп кеше қандай сұмдыққа осындай қалай жеткіздік деп мен отырдым кеше ойланып екеуміз. Сондықтан меніңше бұл ой тек қана маған келмеген шығар, бұл ой көптеген қазақтарға келген шығар. Сондықтан Назарбаев қазір бар ма жоқ па, ең бірінші осындай ой бізге бәрімізге келді. Сондықтан бұл ой келгенде сонда Назарбаевтың дәуірі бітті деп мен есептеймін. Бәріміз соған сенсек, демек солай болады деген. Назарбаев дәуірі Тоқаев президент болып тұрған кезде бітпейді. Солай ма? Өйткені Тоқаев жаңағыдай, мен бірден бір ойым, Тоқаев кезектен тыс президенттік сайлау өткізуге мүдделі болуы мүмкін. Өйткені 2019-да ол сайлауға түскен кезде сабақтастық деген несі болды бір. Оран бұл президент елбасы, сол бірінші президент елбасы Назарбаевтың саясатын жалғастыратын жол екенін айтып өтті ғой. Яғни әлі күнге дейін Тоқаев Назарбаевтың тағайындап кеткен адамы ретінде көзқарас қалыптасады ғой. Назарбаев дәуірі бір кезде бітеді. Ол ашық әділ сайлау өтеді. Сондықтан біз Назарбаев 30 жыл билік еткен 30 жылға әділ бағасын берген кезде Назарбаев дәуірі шынымен аяқталды. Жабылды деп айтамыз. Әлі де оның екпіні, жаңғырығы әлі де біраз мерзімге дейін жетеді, ол сөзсіз. Бірақ Назарбаев дәуірі біту үшін әділ сайлау мен әділ ол қайтадан осы жүйеде болған адам болуы мүмкін, бірақ әділ таза сайлауда жеңген кезде және де бағасын берген кезде сол кезде ғана болады. Мысалға біз 86-тағы желтоқсан оқиғасының бағасын естіген кезде, Жаңаөзен 2011 жылғы сол кезде бағасын, қаңтар оқиғасының шынайы бағасын, еліміздегі болған саяси репрессиялардың, саяси құрбандардың, яғни барлығын ашып бағасы берілген кезде ғана Назарбаевтың дәуірі енді артта қалды деп айта алатын боламыз. Енді бүгінгі жолдауында ең бастағаным бірінші елбасымызға рахмет деді ғой бірінші. Ең басында. Енді соған қарағанда бірінші президентке деп айтты. Бірінші президентке, иә. Бірақ меніңше бұл жерде осы айтқанда все банально просто. Ол дәуірі бізде бітеді, сол күні жаназа болған кезде соған сол күні бітеді біздің дәуіріміз. Тек сонда мен ғана байланыстырып отырсың. Иә, өйткені енді біз қазақпыз ғой. Иә. Енді қазақтың әдеті бар, тәрбиесі бар, үлкенді сыйлау дегенді. Сондықтан осы айтқанда банально барлығы, үлкенді сыйлау керек. Болды. Мен келісемін, бірақ бұл енді қазан ошақтың
басындағы бір жиындарда, тойларда болатын нәрсе да, үлкендер сыйлау, саясат деген кезде, мемлекеттік мүдде деген кезде жаңа үлкен эйджизм деген нәрселерден біраз алшақтау керек та, өйткені бұл жерде түрлі көзқарас, біреудің жаңағыдай беделі үшін ғана ығып қалып, үндемей қалу деген бұл мемлекеттікке деген опасыздық болып кетуі мүмкін. Жаңағыдай Назарбаев дәуірі дейміз ғой. Назарбаев дәуірі деген бұл бір Нұрсұлтан Назарбаевтың жалғыз өзі жасаған дәуір емес қой. 30 жылда мысалға әр кездегі мәжіліс, мәслихат спикерлары, Назарбаевқа жеңісті алып берген циктің басшылары, Назарбаевтың өкілеттігін ұзартайық деп референдум жасау ұсыныс жасаған зиялы қауым өкілдері. Қазіргі кейбір оппозиционерлер мысалға. Бұл маңызды, олар жамандау емес, бұл объективті нәрсе, бұл дәуір. Бір адам ғана жасап шыққан жоқ, бұл дәуірді көп адам қосылып жасады. Назарбаев бүгінгі Қазақстан жамандаған кезде оның архитекторы Назарбаев дейді. Я Назарбаев, Назарбаев бас архитектор, бірақ қасында қаншама кішкентай архитекторлар болды. Көмекші архитекторлар, жаңа кенеш архитекторлар қаншама болды. Сол архитекторлардың бірі Тоқаев қой. Мысалы, жаңа айтпағым, қаншама заң қабылданды. Мысалы, елбасы туралы заң қабылдағанда Тоқаев болмады емес, болды ғой. Я бұның дұрыс бұрысын айтпады ғой. Қантар оқиғасына дейін Назарбаевтың әрбір сөзін қағып алған еді ғой сол адамдар. Бүгін Назарбаевты жамандап атқан адамдар кеше Назарбаевты жер көкке сиғызбай мақтаған еді ғой. Мысалы, біз осы жүйеде өмір сүріп келе жатырмыз әлде. Біз әлде бұл енді мен бұл саяси білем дөрек болатын шығар, бірақ саяси жүзікшілік қой. Кеше Назарбаев өте мықты еді, сондықтан жағыну керек еді. Бүгін басқа адам мықты, басқа адамға жағыну керек. Бұл енді сау жүйе деп айтамыз ба? Жоқ, мысалы, осының барлығыне әділ баға берілген кезде ғана, сол кезде ғана енді дәуір аяқталады. Сол кездегі жаңа бір қоғамға қадам басатын боламыз. Енді мен ойымша Тоқаевтың тарихта қалу мүмкіндігі бар. Енді қаңтар оқиғасы болды, бұл өте үлкен, мен түсінігімде үлкен не болады? Пятно дейміз ғой жаңағыдай. Дақ болады, үлкен дақ болады, бірақ әлі де тарихта қалу мүмкіндігі бар. 30 жыл әріптесі, үзенгілесі болды, саясаттағы несі болды. Қазір 2 жылда жаңағыдай сайлау туралы заңды өзгертіп, бұқаралық ақпарат туралы заңды өзгертіп, партиялық туралы заңдарды өзгертіп, және де сол шынайы өзін-өзін басқару, мысалға, парламенттік сайлаудың әділ өтуін қамтамасыз етіп, шынайы президенттік сайлаудың өзі қатыспай, бірақ әділ өтуін қамтамасыз етіп, биліктен кететін болса, бұл өте үлкен жеңіс болады. Бұл үлкен қадам болады, және бұл Тоқаевтың Қазақтың тарихында қалып, және де қаңтар оқиғасынан кейін біраз ақталуына өте үлкен септік болады. Мен ойымша енді Тоқаев 68-де қазір, 70-ге жасы кетіп жатыр. Шынмен жаңағыдай Платон дос, бірақ ақиқат маңыздырақ болса, Қазақтың мүддесі маңыздырақ болса, Қазақстанның мүддесі маңыздырақ болса, онда Тоқаев жаңағыдай реформалардың косметикалық түрде емес, түбегейлі түрде өтуіне бірден бір гарант болып өтіп, соны орындалып, тарихи жаңа саяси аренадан кетіп, жаңағыдай конституция мүмкіндік берсе, конституциялық соттың немесе конституциялық кеңестің мүшесі болып қалып, ары қарай енді қазақ саясатының ақсақалы ретінде өмір сүре беруіне болатын еді деп ойлаймын. Тоқан ханым, сіз қалай ойлайсыз, солай жасай алады деп ойлайсыз ба? Меніңше, мысалға тек қана сөздеріне қарамай, оның істеріне қарау керек. Істеріне мұнай саласынан кей болар кетті. Имашев кетті ма циктен? Кетті. Кеше Боранбаев ұсталды. Алдында Сатыбалды ұсталды. Масимов қаншама жыл жүрген білеген. Масимов күшті ма, Назарбаев күшті ма деп бізді жүрдік қой, неміз сұрап. Масимов та кеше кетті. Сондықтан ең басты осындай адамдарды кетіру өзде бір үлкен күш негізі. Өткені енді сондықтан енді үміт үзбейік. Атқан сөздері жақсы, қадамдары да жақсы, осы адамдардың отырғызғанына, ол да жақсы. Сондықтан енді 1-2 жыл бергі болады енді тағы да. Уақыт тапшы бірақ. Үмітсіз шайтан, бірақ уақыт тапшы жаңағыдай айтқан. 2019 жыл сайланды, 3 жыл зая кетті, оның жасырудың не керегі бар. 2 жыл қалды, 2 жылда үлгере ме, үлгермей ме,
мүмкін тағы бір сайлауға қатысатын шығар, бірақ біз шынайы реформа күтеміз. Жаңағындай күйеу балалар экономикасы болды ғой бізде, сол күйеу балалар кеткеннен кейін, біраз олигархтар кеткеннен кейін бұл жай ғана сол үлкен бір тортты бөлісу ғана болмаса екен деймін да. Мысалы күйеу балалардың орнына басқа адамдар, басқа бір күйеу балалар немесе басқа бір жезделер, бажалар келмесе болды дегеніміз. Өйткені біз оны Ресейдің тарихында көрдік. Ходорковскийлар кетті, орнында Ротенбергтер келді, басқа олигархтар келді. Бізде сондай бір жай ғана бөлісу болмаса екен, шынымен реформалар болса екен деп. Және де президенттің жақын туыстары үлкен мемлекеттік лауазымдары отырмау керек деді ғой. Енді конституцияға қаншалық бекіту керек деп айтты, бекітілу керек пе білмеймін, оны айта алмаймын. Жақын туыстар кім деген нені бірінші қарау керек, иә? Балдызы жақын туыс болып санала ма, санылмай ма? Құдасы жақын туыс болып санала ма? Қазақта санылады құда, иә? Сондықтан қазір жақын арада Избастин, иә, Болгариядағы төтенше және өкілетті елші пенсияға кете ма, кетпей ма, бұл бір не болады? Көрсеткіш болады. Тоқаев баласы кетті ғой енді. Жиені кетті, жиен жақын, жаңағы әпкесі ма, қарындасының күйеуі, иә, сол кісі қазір елші болып отыр, елші сол санатқа кіреді, елші өз қызметінен пенсияға кете ма, жоқ, басқа қызметке ауыса ма, бұл да бір көрсеткіш болады. Жақсы, онда сіздерге осы жолдауда ұнаған үш нәрсені айтсаңыз қазір тоқтан. Конституциялық сот. Екінші, өзін-өзі басқару жүйесі туралы, және конституцияларға осы туысқандарым лауазымда болмайды деген айтқан. Ал нені кіргізбей қалды? Үш нәрсені айтсаңыз. Сосын тағы да не ұнағаны, іштен шыққан жау жама деген айтқаны. Өйткені бұрын 20 мың террорист кірді, сыртқы қыпал деп, а бүгін айтқаны іштен жау жаман признал, что іштен болған жаулар. Иә, және ана айтты ғой, сосын маған жалған ақпарат берді деп айтты. Мысалы, мүмкін сол 20 мыңда ақпараттар сол жалған ақпарат сол ішінде кірген шығар, білмеймін. Не осар едіңіз, сіз президенттің орнында болғаныңызда? Иә. Президентке мысалыға келесі сайлаулар, мысалы, тек қана мәжіліс сайлауы емес, сонымен президенттік сайлау. Сонда президент сайлауында тәртіптерін өзгертеміз дегенге, мысалға. Өткені, мысалы, көп сіз білесіз, мысалға, оған қаншама шарттары бар, сол шарттарды жеделдетеміз деген айту керек еді. Біріншіден, сосын екінші, осы жылы сайлау болмайды, дайындалыңдар, сайлау, келесі сайлау, мәжілісте келесі жылы болады деп, мысалға, нақтылап беру керек еді. Нақтылап айту керек еді. Ол сол жетпей қалдым. Және менде сатып алдыны ана Масимовты отырғызды, онда кішкене шет жайын айту керек еді. Отырғыздық. Не үшін отырғызды? Именно фамилияларын айту керек еді. Бүкіл Қазақстанға әйгілі фамилиялар деп айтты, бірақ именно сатып алдында отырғыздық, Масимовты отырғызды деп айту керек еді шынымен де. Жалпы Тоқаев мырза фамилияларды айтпайды екен біз соңғы бір жылда байқағанымыз. Сосын үшінші айтпағаны, ана Қазақстан халқына деген қорын не істеліп жатыр, соны бір сөз айтқан жоқ. Сонымен қай жерге ақша жіберілді, қалай жіберілді, не істеп жатыр, соны да айту керек еді. Арман, үш саған ұнаған нәрсе, сосын үш сен өзің қосатын нәрсе. Иә, жаңа фамилия айтпайды деген ол енді шегініс қалдырады ғой өзіне. Жаңағыдай қаңтар оқиғасы, Масимовтердің ұсталынуы, бұл жаңағыдай шығып ашық сөйлесу мәселесі ғой. Біз жаңағыдай өзіміз жоба жасамауымыз керек. Біз 20 мың террорист болды ма, болмады ма, ол қайдан келді, ол ақпарат қайдан келді, президент неге оны твиттерге жазып артынан өшіреді деген нәрселер, бұл дискредитация жасайтын нәрселер. Біз оны өзіміз ойламауымыз керекпіз. Президент шығып айту керек, маған мына адам мынандай жалған ақпарат берді, ол президентке жалған ақпарат берген үшін мынандай жазасын алды деп ашық сөйлесу керек. Бұл енді жас ашық сөйлесу мәселесі. Ұнағаны пропорционалды жүйеден аралас жүйеге өтуіміз. 70-те 30 болса да, өйткені бізге мажоритарлы жүйеде сайлау өте қатты керек болды, әсіресе мәслихаттарда деп ойлаймын. Өйткені халық өзі танитын, өзі білетін, қолынан ұстап, көзіне қараған адамдарды сайлауға мүмкіндік болу керек деп ойлаймын. Сондағы жаңағыда конституциялық сотты қайтына қалпына келтіру туралы, және де саяси партиялардың шегінің азаюы, демек
президент ықтиярлы болуы мүмкін, сол жағы жақсы болса, және жергілікті өзін өзін басқару, жаңағыдай Европалық жергілікті өзін басқару хартиясына қосу, ратификациялау, өйткені ауылдық әкімдерді сайлау үлкен бір реформа ретінде көрсетті ғой, бірақ ол ауылдық әкімдерде бюджет болмаса, ол сондай әлі де кіріптар болып тұрады. Аудан әкіміне өйткені айтады, мен ертең мына көшемді жөндеуге ақша беріңдерші, мына мектептің қасына освещение жасап жарықтандыру жүргізейік деп, соны ақша беріңдер деп қайта-қайта сұрап тұрса, ол кіріптар болады. Мысалы, сон бюджет мәселесін шешіп берсе, бұл заң тұрғысынан несін жасап берсе, қалай кірістер қалай болатынын, сол жағы жақсы болды. Енді көңілден жаңағыдай шықпағаны бұқаралық ақпарат құралдары туралы журналистер жайлы жаңағыдай белгілі бір позицияда болуларын нұсқағандай болуы, сондай халықтық құрылтай, мен шынымды айтсам мүлдем түсінбеймін халықтық құрылтайды не үшін керегін. Енді бізде парламент бар. Онда не, біз онда айтуымыз керек, біздің парламент легитимді емес па? Біздің парламент легитимді деп есептесеңіз, әділ, таза жеңіске жетті, халықтың сайлаған адамдары деп айтсақ, онда бізге ешқандай құрылтай керек жоқ. Біздің құрылтайдың барлығы парламентте өту керек, мәжілісте өту керек. Мәжілістегі адамдар ауылдағы, өңірдегі, қаладағы, орталықтағы адамдардың проблемасын көтеру керек, айту керек. Егер олар соны істемесе, егер барлық мәселені құрылтайдың мойнына іліп қоятын болсақ, онда біз парламентті не үшін ұстап отырмыз? Онда парламентті таратайық та, ұлттық кеңесті, яки болмаса құрылтайды қалдырайық. Онсыз да оның ішіне, жаңа құрылтайдың ішіне белгілі адамдармен қатар парламент депутаттары, мәслихат, мәжіліс депутаттары кіретін болады. Не үшін? Екі түрлі жұмыс. Енді парламенттің қабырғасында айта алмаған сөзін құрылтайға барып айта ма? Оның мағынасы қанша? Міне парламент бар, оның конституциялық бекіткен заңы бар, құқы бар, өкілеттігі бар. Парламент шеңберінде жасау керек. Бұл енді бір популистік қадам деп ойлаймын. Жаңағыдай мемлекеттің қасында жүрген билікшіл эксперттерді бір жылы орнына тауып беру. Мысалы, сендер әкімнің қасында боласыңдар, министрдің қасындағы боласыңдар, мүмкін біреулер өздерінің мәселесін шеше алатындай жағдайда шығар. Бұл керек емес орган деп ойлаймын. Ұлттық кеңес те, жаңа құрылтай да біраз көңілден шықпады. Ал нені қосар едің өзің та? Эксперимент ретінде қала әкімін сайлап көретін едік. Өйткені, мысалы, Алматы әкімін сайласақ, бұл үлкен қадам болатын еді. Мысалы, Тоғжан ханым шығып өз кандидатурасын берсе, Алматы әкімін болып сайланып кетсе, Алматы қаласының әкімі бірден республикалық деңгейдегі саясаткер болып кететін еді. Білесіз ғой, Түркияда 94 жылы Эрдоған Стамбулдың әкімі болып, мэр болып сайланған кезде, Стамбулды басқарып отырған адам Түркияны басқарады деп айтқан еді. Былтыр олар оппозицияға беріп қойды, Стамбулды оппозиционер Эрдоғанның сөзін қайталады. Стамбулды алдық, біз енді республиканы аламыз деп айтты да. Бізде де дәл солай. Алматыны ашық сайлау өтіп, Алматының әкімі республикалық деңгейдегі саясаткер айналып, ертең енді президенттің өзін қамшылайтындай жаңағыдай адам болатын еді. Біз жаңа бір саясаткерлердің ортаға шыққанын көретін едік қой. Қазір проблема не? Президент сайлауы десе, бізде кім бар дейді? Ұзақ жылдар бойы болды ғой. Назарбаев болмаса кім? Құлай аспан төңкеріліп жерге түсіп кететіндей болды ғой. Назарбаев кетті, ештеңке өзгермеді. Қазақстан тұр, қазақтар бар, ел Құдайға шүкір дамып жатыр, бірлігіміз, тұтастығымыз бар. Сол сияқты, бірақ жаңа саясаткерлерді білмейді халық. Егер бізде әділ сайлау болғанда, мәжіліске мажоритарлы түрмен өткен адам ол саясаткер болады. Ол қазір парламентке пропорционал жүрде партиямен өткен адамдар, олар партиялық линиямен жүреді. Олар айтады, біз айтқымызақ келеді, бірақ партияның басқа дейді да, партияның төрағасы, жаңа списқа кіру үшін мүмкін партияның төрағасының көңілінен шығу керек шығар, президент әкімшілігінің біраз адамдарының көңілінен шығу керек шығар, сондықтан айтатын нәрселерін айта алмайтын шығар мүмкін, ал егер мажоритарлы түрде болса, айтатын сөзін айтады, жарқын саясаткерлер болады. Бізде 2000 жылға дейін парламентте қаншама жарқын жұлдыз саясаткерлер отырды, әлі күнге дейін аттарын айтады, әлі күнге дейін видеоларын бөлісіп, міне қандай еді, президенттің өзіне, Назарбаевтың өзіне қаратып қанша нәрсе айтты деген сияқты нәрселер ғой. Ол деген не? Ол тәуелсіздік. Сіз арқаңызды мемлекеттік аппаратқа емес, президент әкімшілігіне емес, жәке бәкелерге емес, сіз қазаққа, халыққа арқа сүйеген кезде ғана сіз жаңа министрмен де, президентпен де, әкіммен де тең түрде сөйлесе алатын боласыз. Міне сол кезде бізге сондай нәрсе керек, бізге жаңа саясаткерлер керек, жаңа леп керек, солардың болу үшін жаңағыдай жағдай болу керек, жағдай жасау керек. Жақсы, онда осындай позитивті нотада бүгінгі әңгімемізді аяқтасақ.
Сонымен құрметті достар, Азаттықтың YouTube-тағы арнасына жазылуды, сондай-ақ Facebook-тағы, Instagram-дағы, Telegram-дағы парақшаларына жазылып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Егер біздің парақшаларымызға лайк басып қойсаңыздар, жаңа видеоларымызды бірінші болып алып отырасыздар. Ал бүгінгі әңгімем сосымен аяқталды. Келгендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше. Лайкты баса беріңіздер. Қолдарыңызға қойыңыз.